Баршаңызға сәлем достар. Сіздермен осындай өте жұмсақ болып шығатын нанның рецептімен бөлісемін. Ешқандай да дүкеннен сатып алудың қажеті жоқ, өз қолыңызбен жасауды үйреніңіз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыз. Алдымен заттарымыздың барлығын дайындап алдым. Бізге керек заттарымыздың барлығы да көз мөлшерімен жасадым. Ешқандай сүтсіз иленетін нан. Сүтті қоспаймыз. Ең алдымен жылы суымызды құямыз. 1 шай қасық тұз қостым. Және де дәміне қарай, тәттісіне қарай өзіңіздің қалауыңыз бойынша шекер қосасыздар. Жарты шай қасық құрғақ ашытқы қостым. Енді венчикпен араластырып алу керек, тұзымызбен қанты ерігенше. Және де үстінен бөлме температурасындағы жарты стақан айранымызды қостым. Айранға иленгендіктен нанымыз өте жұмсақ болады. Және де ас қасықпен майонез қостым. Енді ас қасықпен қаймағымызды қосамыз. Дәл видеодағыдай көрсетіп жасасаңыздар болады. Және кішкене қана осындай сұйық май қосып жібердім. Қантымызды қалауымыз бойынша қосамыз. Мен тағы да қант қосып жатырмын. Өйткені айранға иленгендіктен сәл қышқыл болады, сол себепті де қантын көбірек қосқан дұрыс. Енді електен өткізіп алған ұнымызды қосып, алдымен венчикпен араластырып аламыз. Ұнымызды бірден көп салмаймыз. Тағы да ұн қосып, қолымызбенен жұмсақ етіп қамыр елейміз. Біздің қамырымыз дайын. Мұны 1,5 сағатқа қойып қоямыз. Бетін жауып, жылы жерге орап қойып қоясыздар. Енді қамырымыз ашыды. Қамырларымызды алып, ұзынша етіп аламыз. Одан кейін бөліктерге бөліп кесіп алу керек. Қамырларымызды қолымызбенен зола етіп жасап аламыз. Және де оның бетін осындай етіп, кішкене ғана басын қырап, противенге салып қоямыз. Оның бетін матамен жауып, 15-20 минутқа қойып қоясыздар. Сонда қамырымыз көпсіп тұрады. Көпсіген қамырымызды осындай етіп формаға келтіріп аламыз. Және де үстінен жұмыртқаның сарысын жағамыз. Күнжутпен сәндеп шығамыз сосын. Күнжут маңызды емес әрине. Алдын ала пешімізді қыздырып қоямыз. 200-220 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз нанымызды. Міне күнжутпен әсемдеп шықтым. Енді қызып тұрған пешімізге салып, 30 минутта пісіп шығады. Біздің нанымыз айранға иленгендіктен өте жұмсақ болды. Арасы үлпілдеп тұрды. Дүкеннен сатып алмаймыз енді. Міне біздің нанымыз дүкеннен де артық болып шықты. Өте жұмсақ болады. Және де нанымыз өте биік болып көтерілді. Сіздер де жасап көріңіздер. Егер сіздерге видео ұнап жатса, каналыма тіркеліп қойыңыз.